Және соңғы сайысқа кезек береміз. Көрініс шабыт сыйлаған шығарма. Ортада Грант Орал. Бюджетке ақша бөлінді дегенде естіген ауыл тұрғындары әкімнің үйіне ұрлыққа түсіпті. Мына сонда әкімнің үйі ме? Иә. Мына салған неше километр жол кетті екен? Қожи, неше километр жол десе? Вообще әппі деймі де? Иә. Кеттік үйге бар, дұрыстап киініп келейік. Ақшан, ұрлақ, не үшін көзген, соны ұрламыз кеттік та. Кеттік, кірсіп кеттік. Мысалы, сен әкім болсаң, қай жерге тығатын едің? Ол үшін әкім сияқты ойлау керек қой. Ассалаумалейкум, әкім мырза. Уалейкум. Ақша жөнінде келіп едің? Қазір бюджетте ақша жоқ. Бұйыртса қарастырылып жатыр барлығы. Өтірік айта алмаймын мен, қош келдің. Шыны керек бар ғой, аздап қорқып тұр мен. Қош. Бірінші рет келіп тұрмын мынандай шаруаға мен. Иә. Сен бұрын болдың ба мынандай шаруада? Жоқ. Бірақ мен өзіме сеніп тұрмын. Өткені мен бар ғой, да? Ұрлап. Ұсталмайтын атты тақырыпқа семинар тренингке қатысқам. Қош, оны кім жүргізді? Аблязов. Ұрла. Сен қате негізі бар ғой. Неге? Сен осы ауылдың бұрынғы әкімісің ғой, неге ұрлап жүрсің сен? Картада ұтылып қалдым кеше. Сол ақшасын қайтарып тастау керек, құдағайға. Сен картаны да қойшы. Сен осы ауылды білесің ба? Ауыл әкімі деген лауазымды осы картадан ұтылып қалдың ғой. То, енді картамен келген нәрсе картамен кетеді ғой, енді алдың ба? Сен маған неге ақыл айтып, өйтіп елдіртсің, а? Сен өзің мектеп директоры емессің бе? Балдарға не тәрбие берушісің сен? Ертең мына бюджет бізге жетем дегенше тағы бітіп қалады. Жалюздігім алады. Линолеум. Терзелерді оңдау керек. Қашанғы оқушылардан ақша жинаймын. Ақыл түс шығайын деген қосаған. Іздей берек. Сендер бастап кеттіңдер ме өзі? Ауыл әкімінің бас бұғалтыры. Саған не жоқ, осы ақшаның барлығы саған келеді ғой бәрі өрден. Түсінші. Мына жаңа әкім бар ғой, құжаттарға деген өте сауатты. Бұл келгелі қалтаға дым алған жоқпыз ғой әлі деген бар ғой. Байыда сен кезінде күшет проездге 60 теңге салып жүре бересің. Алып жүре бересің. Мектеп директоры жүр ғой, линолеум жатып қалды ма тағы не? Естіп тұрсыңдар ма иісті? Естіп тұрсыңдар ма деймін иісті? Қалай? Естіп тұрсыңдар ма дыбысты? Дыбысты мен шығар бүлік келіп қалады. Мен ақша қайда тұратын білемін. Алайық-алайықта кетек, ана линолеум астын қарамда. Алайықта кетек, жылдамда дейік бұл. Ол өзіңден келіп тұрсың. Так, ұсталдыңдар ма? Күшін шоғыстып. Мен де шаруамен жүрген жоқ мұ? Ауылда деген жағыз участка ой сен ғой, саған не жоқ ұрлап? Мен де участкін алына баннер шығарып, бір жазу ұрлық қойын деп, соған ақшам жетпей, сол үшін келіп тұрмын жерге. Нағыл деген баннер ол? Ұрлық туы, қорлық деген баннер. Бюджет келгенде, мемлекеттік қызметкерлер бәрі жинақ қоңыз. Тек дәрігер жоқ дейсің ғой. Бар. Кешіріңдер, сәл кешігіп келіп отырам ма? Бұл үйреншікті жағдай. Ауыл тұрғындары, ақшаны алайық та кетейік. Мына жерде ақша. Өзімізге тиесілі ақшаны алайық та кетейік. Кетейік, асықпайық. Армысыздар ауылдастар. Ассалаумалейкум. Әкім мырза, ренжімеңіз енді. Бюджеттен ақша бөлінеді дегенсің, бірден сізді ет қойып біз бәріміз. Ренжімеңдер несі? Қайта сендер ренжімеңдер. Үйде дым жоқтығына. Дәл осы қазір біздер деген село адамдары, әкімдері болып жиналып, аудан әкімді үйіне алып кетті. Содан? Ояқта да дым жоқ. Енді? Енді аудан әкімдері жиналып, облыс әкімі үйіне алып тұрса аяқта бірден басқа.
Құрмет достар, ұрлық түбі қорлық. Рахмет, Грант Орал.